Тарихымызға мықтап табан түреу арқылы ғана біз ұрпағымызға ұлтымыздың қадыр қасиетін ұғындыра аламыз. Бүгін рухани жаңғыру орталығында ел президентінің ұлы даланың жеті қыраты мақаласы аясында пікір алмасқан зиялы алқалы топ осындай тұжырым жасады. Шын мәнінде біздің әлі аршылмаған тарихымыз бар, ақталмаған ұлыларымыз бар, айтылмаған том-том ақиқатымыз бар. Сол мол мұраны әбден зерттеуіміз керек. Шаң басқан асылдарымызды дәріптеуіміз керек. Өзге елдің архив музейінде жатқан жәдігерлерімізді тауып түйіндеуіміз керек. Тарихымызға берік табан тіреу арқылы ғана жастарымыздың бойында ұлтшылдық емес, ұлтшылдық, отансүйгіштік сияқты азаматтың рухын көтеретін қасиеттер қалыптарса аламыз деген тұжырымдама ұсынғанды әсер алдым. Қойнауы құпияға толы сыр жері сонау неолит дәуірінен бастап кешегі жетасар мәдениетіне дейінгі аралықты толық қамтитын этногенездік сипатқа ие. Кеңес дәуірінде осы топырақтың біраз қабаты қопарылып, қола дәуіріндегі құнды дүниелер Ресейдің музейлеріне қойылғанды. Қола дәуірінің сыр өңірінде қызықты ескерткіштермен танымал, солардың бірі осы әлемге танымал қола дәуірінің көсемдері жерленген ол солтүстік түгіскен қорымы. Солтүстік түгіскен қорымы кешегі 60-шы жылдары Ресей тарапынан ұйымдастырылған Хорезм экспедициясы қазба жұмыстарын жүргізген, сонда тек қана бір кесененің өзінен бір көсем әйелдің жерленгенін байқалады, өйткені ол толықтай үсті алтын әшекейлермен, алтын қымбатты заттармен үсті әшекейленген, және оның маңайына тек сол бір әйел адамның жерленуінің маңайына 52 бүтін қыш құмырады табылған. Бүгінде ол Мәскеудің шығыс мұражайында сақталды. Қазақтың есте сақтау қабілеті өте мықты. Оған дәлел халық ауыз әдебиеті. Дәл қазақтай. 100 томнан қайыр байтар жырдастан қаймағы кімде бар? Қазақтың ауыз әдебиетінде халқымыздың, ұлтымыздың дүниетаным көзқарастары, яғни философиясы, жан дүниесінің қырсырлары, яғни психологиясы, тәлім тәрбиесі тағылымы, яғни педагогикасы, діни наным сенімдері, әдет ғұрпы, салт санасы барлығы да бар. Ал енді біз осы мәселелердің барлығын ғылыми тұрғыдан жан жақты игере алдық па? Осы уақытқа дейін, осы жерде мәселе бар. Шыңғыс Айтматов адамға ең қиыны күн сайын адам болып өмір сүру десе, соны қазаққа қарата, қазаққа ең қиыны тектілігін сақтап, нағыз қазақ болып ғұмыр жалғау деді өз кезегінде белгілі ақын Шәкизада Әбдіканов. Ұлы дала есімдерін тек біз кітап қып шығарып, немесе кино оқып көрсетіп, немесе басқа да түрлі технологиялармен зерттеп, оны жарыққа шығару, ол бір ғана міндет. Оны тарату, елдің жүрегіне сіңіру, жебенің сондай нәрселерге халықтың көзін жеткізуіміз керек. Басқосуда біраз ұсыныстар айтылды. Аймақтағы шағын музейлерді біріктіріп, үлкен мұражай ашу, сыр өңірінің фольклорлық антологиясын әзірлеу, әлі де зерттелмеген ақын, жырау, шайырларды түгендеу, жас ғалымдар мектебін құру, Қорқыт атты журнал шығару тағысы тағы бар. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов айтылған барлық ұсыныстар назарға алынғанын айтты. Айтпақшы, жуық арада сол жағалаудан Алаш арыстары атты рухани саябақ ашу жоспарда бар. Айнұр Тұңшыбаева, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.